Жапонияның бас жағалауына Джеби тайфуны соққы беріп, 600-ге жуық рейс кейінге қалды. Бұл ел үшін соңғы 25 жылдағы ең күшті дауыл. Қауіпті аймақтардан 1 миллионға жуық адам көшірілген. Екпінді желдің жылдамдығы сағатына 215 шақырымға жетті. Соңғы деректерге қарағанда Лидау Сикоку аралына Хонсю аймағына бет алып, ең ірі қалаларының бірі Осакеге қауіп төндіріп тұр. Сонда Хиросима мен Осака арасында теміржол қатынасы тоқтаған. Дауыл салдарынан ақ елшілігі уақытша жабылды. Дауылға қарсы тұру жұмыстарын қадағалау үшін ел премьер-министрі Синзо Абэ елдің оңтүстігіне жоспарлаған сапарын кейінге қалдырған.